Швецияда 7 сәуір күнгі Стокгольмде болған терактіге қатысы бар деген күдікпен екі адам ұстады. Бірінші болып қолға түскен 39 жасар ер адам. Оны жұма күні қала орталығына 40 шақырым жердегі шағын ауданда тұтқындады. Мәлімет бойынша қолға түскен адамнан Өзбекстан азаматының төлқұжаты табылған. Және ол желіде террористерге көңіл ауғанын бұқаралық түрде жария етіпті. Күдіктінің екіншісін сенбіге қараған түні қала шеткейі Хьюлстоннан ұстап алды. Еске сала кетейік, жұма күні күндіз жоғары жылдамдықпен жүрген жүк көлігі Стокгольмнен жаяу жүргіншілерге арналған орталық көшелерінің бірі Дронтнинг катанда адамдарды жапыра қағып өткен болатын. Жарты шақырым жүрген соң астындағы көлігі сауда орталығы ғимаратына соқтығысты. 4 адам көз жұмып, 15 адам жараланды. Кейін автокөліктің жүк тасымалдаушы компанияға тиесілі екені және оның ұрланғаны белгілі болған. Біз көптеген бағыттарды күшейтіп, өзіксіз жұмыс жасауды жалғастырамыз. Әлі де болса, адамдар аса маңызды жағдай болмаса, Стокгольмге келмеуге кеңес береміз. Өйткені біздің бірінші кезектегі тапсырмамыз өз жұмысымызды алаңсыз атқару. Бізге шабуыл болған орынды әлі де жұмыстану керек. Шабуылға жауапкершілікті әзірге ешкім мойнын алмады. Өткен жылдары осыған ұқсас шілде айында Францияда және желтоқсанда Германияда болған шабуылдар ислам мемлекеті теріс ағымның әрекеті екені анықталған болатын. Роба Кап, Иран чемпионаты. Тегеранда өтетін жаздағы шараға тағы да бар әлемнің командалары жиылды. Барлығы үшін жарыс басы сәтті бола қойған жоқ. Мына гуманоидтік қалыпты қабылдай алмай әлек. Роботтардың шарадан сан алуан көлемі мен пішінін көруге болады. Бастысы оларды футбол біріктіріп тұр. Машиналар өздігінен басқарылады. Ойын кезінде құрастырушыларға тек өз футболшысын қадағалау ғана қалады. Және әрине жеңіс үшін жанкүйер болады. Бұл жолы 14 елдің командасы қатысып отыр. Олардың ішінде Германия, Үндістан, Жапония, АқШ және Ұлыбритания да бар. Соңғы жылдары жарыс қиындай түсті. Командалардың деңгейлері өте жоғары. Роботтар 25 санатқа бөлінеді. Стандартты, гуманоидты, кішкентай, құтқарушы роботтар және тағы басқалары. Әр команда өздерінің робот футболшыларын кәсібилендіру үшін бағдарламалық қамтамасыз етуді құруға тырысады. Бізде бір-бірімізден үйрене аламыз. Иран өз чемпионатын өткізіп жатыр. Ал бүкіл әлемдік Роба Кап жарысы негізі жазда өтеді және әр кезде әр елде ұйымдастырылады. 2017 жылы робот футболшылар командалары Жапониядағы Нагаяға жиналады. Айта кетейік, Роба Кап алғашқы рет 1996 жылы да Жапонияда, бірақ Осака қаласында өткен еді. Бұл Тель-Авивке таяу маңдағы Израильдік Геватайм қаласындағы әдеттегідей дүкендердің бірі. Осында үлкен киім өлшемдерін киетін арулар қуана келеді. Себебі биркаларда таптырмайтын L, XL және XXL өлшемдері ілінген. Дизайнер Ноа Рубин бұл өлшемдерге өз атауын беріп отыр. Мен өлшемдерді өзгерткім келді. Оларды жағымды өлшемдерге айналдырдым. Сонымен А әсерлі, Б әдемі, С салтанатты, Д таңға жайып, F айрықша және G маңғаз. Өзің дәріппен немесе санмен емес, әсерлі, таңға жайып деп сипаттаған керемет екен. Осыдан кейін өзіңді ерекше, мінсіз сезіне бастайсыз. Жаңа тұтынушыларға Нова өздерінің стандартты киім өлшемдеріне сай кесте ұсынады. Ал тұрақты тұтынушылар салтанатты ма, жоқ әлде таңға жайып па, ол жағын жатқа біледі. Егер сенің өлшемнің XL болса, сезімсіз, егер L болса, қатты семіз болғаныңмен бәрібір сол санатқа жатасың. Сондықтан XS немесе S киюге ұмтылатынбыз. Ал таңға жайып әсерлі, әдем салтанатты болу әлде қайда жағымды екен. Танымал израильдық үлкен өлшем киетін сәнбике Рей Сегев мұны жақсы шақыру деп атап идеяны қолдады. Дегенмен мәселе тереңде жатыр деген ойда. Мен егер сәнбекелер 46-дан 50-ші өлшемге дейін киімді киіп жүрсе, әлем жақсара түседі деген ойдамын. Қаншама 50-ші өлшем киетін сұлу әйелдер бар. Бұл кадрлер соңғы Израиль сән апталығында түсірілген. Онда 36-шы өлшемнен ірі әйелдер кездеспейді. Алайда ол қағиданың өзгермесіне кім кепіл? Өйткені Нова Рубин концепциясын дамытуды енді ғана қолға алуды бастады.
Феррари-дің спорттық рухы бұдан бұлай Испанияда өмір сүретін болады. Тарагон курорттық қаласына жақын маңда Еуропадағы алғашқы Феррари елі тақырыптық саябақ ашылды. Салтанатты шараны итальяндық компанияның вице-президенті мен оның негізін қалаушының ұлы Пьеро Феррари өткізді. Мен осы керемет баққа барлығыңыз қош келдіңіздер дегім келеді. Ол сиқырлана безендірілген және Феррари тарихынан сыр шертеді. Жетпісмін шаршы метр бой кернеген сезім мен әйгілі компанияның жігелі рухына толған. Келушілерді 112 метрлік Red Force сырғанағын қосқанда, ондаған әткенше күтіп тұр. Жылдамдықты жақсы көретіндер сағатына 180 шақырымды 5 секундта жүріп өте алады. Самухау, жоғары көтерілгенде Феррари даусыны есту ғажап, жоғарыға жәймен көтерілесің, ол сондай қобалжытады, ал кейін асқан жылдамдықпен төмеге құлдилайсың. Өте қызықты, маған қатты ұнады. Феррари-дің сынақшы ұшқышы Марк Жененің айтуынша, осы аттракционда өзіңді Формула 1 тізгінін ұстағандай сезінесің. Старттың басында тап сондай жылдамдықты сезінесің, себебі Формула 1 жарыс машинасы сағатына 280 шақырым қашықтықты 5 секундта жүріп өтеді. Келушілерге шамадан тыс әсер сыйлайтын аттракционның бірі биіктігі 55 метр болатын мұнара. Мұнда жарысқа арналған ұзындығы 570 метр болатын тас жолда бар. Оны карта бойынша үсті ашық көлікпен бағындыруға болады. Феррари елінің тағы бір аймағы белгілі құрылыстың көшірмесі ретінде жасалған. Олар Колизей, Ла Скала театры және Энцо Феррари тұрған үй сияқты нысандардан құралған. Ашық аспан астындағы таңғы ас. Босқындар мен үйсіз адамдарға бүгін Парижде бірге ас ішу бақыты бұйырды. Француз еріктілері 500-ден астамға ас дайындапты. Көп адам тамаққа зәру. Біз ешкімді мәжбүрлеген жоқпыз. 2-3 адамды шақырдық. Олар таңғы асқа тез келді. Ал кейінгісін өздеріңіз көріп отырсыз. Бүгінгі ғасырдың адамдары, адам құқығы сақталған Францияда адамдардың көше кезуі жақсы емес. Шыдауға болмайтын нәрсе. Уақытша Париждік лагер жанында банкетті ұйымдастырушылар мерекелік көңілгей орнатқан. Әуен мен би мигранттарға күнделікті қиындықты бір сәтке ұмыттырды. Әр адам өз үйін жақсы көреді, мен де жақсы көремін, бірақ бізде қиындық көп. Дұрыс үкімет тыныштық болмады. Тыныштықты бірінші рет осы Еуропадан көріп отырмын. Бұл жерде босқындарға арналған Ле Булле уақытша орталығы орналасқан. Оны былтыр қарашада бұзылған жабайы күркелі лагерлердің орнынан ашты. Көшіп, орналасуды күткендерге арналған. Бірақ орын бәріне түгел жетпейді. Көптеген босқындар қазірде жақын маңдағы күркелерде жүр. Осы орталықта қазірге дейін 8000 босқын болып шыққан. Бұл грек жанұясы электр энергиясын үнемдеуге үйреніп кетті. Олар мемлекеттік энергетика корпорациясына 850 евро қарыз, және бұл сома әлі де өсіп жатыр. Мұндай жағдай тек олардың басында ғана емес. Грекиялық тұрғындардың 40%-ға жуығы коммуналдық қызметке төлем төлей алмай отыр. Елдегі 7 жылдық экономикалық дағдарысқа байланысты осындай жағдай орын алуда. Тіпті көпшілігі ақырындап, немесе толықтай электр энергиясын тұтынудан бас тартуда. Біз қуаттылығы 2 немесе 5 ваттық шамдарды пайдаланамыз. Көзіміз көрмей қалмаса жарар еді. Су жылытқышты тек 5 минутқа қосамыз, яғни суды сәл ғана жылтамыз да айырып тастаймыз. Осыған сәйкес төлемі де азаяды. Балаларымды осындай өмірге тәрбиелеуге тура келеді. Ал қыста жылыну үшін үйдегі ағашпен жанатын пешті жағады. Бұл отбасыда тұрақты кіріс көзі жоқ. Өйткені елде жұмыссыздық жайлаған. Қайырымдылық ұйымдары азық-түлікпен қамтамасыз етіп көмектерін көрсетуде. Кей кезде электр энергиясына қарыздарын жауап береді. Алайда барлық тұрғындарға бұл ұйымның қаражаты жетпейді. Өте түйткілді мәселе. Көптеген отбасы бізден жәрдем сұрап келеді. Алайда біз барлығына бірдей көмек көрсете алмаймыз. Әр күн сайын мемлекеттік энергетика корпорациясының кассасының алдында ұзын сонар кезек. Кезектерін күтіп тұрғандардың ішінде зейнеткерлер де, жұмыссыздар да бар. Олар қарыздары мен айыппұлдарына кешіріммен қарап, келісімге келуге тырысуда.
Өте ауыр жағдай, әр нәрседен үнемдеп, бірінші кезекте қажетті тауарларды, азық түліктерді әрендеп сатып аласың. Ал қалған ақшаң төлемдерді төлеуге жетпейді. Грекия тұрғындары мемлекеттік энергетика корпорациясына 2,5 миллиард евро қарыз. Тұрмыстары төмен отбасылар электр энергиясына мүлдем төлемейді. Осыған байланысты корпорация жыл сайын 500-600 миллион евроға шығынға батады. Наурыз айында корпорация өкілі енді қарыздарға байланысты ешқандай жеңілдік саясаты болмайтынын мәлімдеді. Мемлекеттік энергетика корпорациясы тұрғындардың барлық қарызын қайтаруға ниетті. Кубалық Фелика Гуйроланың әлемдік рекордты жанартуға деген талпынысы сәтсіз аяқталды. Ол ескі Гавана көшелерінің бірімен биіктігі 7,5 метр велосипедпен 100 метр жерді жүріп өтуді жоспарлаған екен. Алайда полиция оның мұндай іс-әрекетті жасауына мүмкіндік бермеді. Өйткені ол жергілікті биліктің келісімін алмаған. Ер адам ерекше велосипедімен Капитолияға дейін жеткісі келді. Қауіпсіздік қызметі менің Саратоға қонақ үйінің алдымен жүріп өтуіме рұқсат бермеді. Мен көшенің жоғары жағындағы біздің елдің ақ үйі Капитолия ғимаратына дейін барым келіп еді. 53 жасар Гуйроланың талпынысын тамашалауға Гиннес рекордтар кітабына енген Ричи Тримбл арнайы келген. Ағымдағы рекорд осы Ричиге тиесілі. Америкалық 2013 жылы биіктігі 6 метр 15 сантиметр велосипедпен жүріп өтіп рекорд орнатқан еді. Алдағы уақытта Феликс Америка Құрама Штатына келіп, біз бұдан да биік велосипед құрастырамыз деп үміттенемін. Сол кезде екі рекорд орнатамыз. Біріншісі ең биік велосипедпен жүру арқылы, ал екіншісі ең биік тандемді велосипедті игеріп, жүріп өтіп бағындырамыз деген ойдамын. Феликс Гуйрола баяғыдан-ақ Кубаға танымал тұлға. Ол көп жылдан бері әртүрлі құрастырылыммен жасалған велосипедтерді жинап, әр күні сол велосипедтерімен ескі Гаваны көшелерімен жүріп өтеді. Италияда жанартаудың атқылауы және жер сілкінісі жиі орын алады. Соңғы рет бұл ел мұндай апаттарды өткен жылдың тамызында және қазан айында басынан кешірді. 300-дей адам қаза тапты. Баға жетпес архитектуралық ескерткіштері қирап қалды. Сондықтан итальяндық ғалымдар қолданыстағы ғимараттарды қуатты жерасты дүмпулеріне төтеп беретіндей нығайту жолдарын іздестіруде, құрылысшылар да көмек көрсетуде. Олар болат және базальтті торларды пайдалануды ұсынуда. Бұл торларға бірі тас, бірі туфтан жасалған екі қабырға бекітіледі. Эксперименталды қабырғаларды 6 балдық жер сілкінісінің күшін беретін арнайы қондырғыда сынап көруде. Бізде екі қабырға бар. Бірі тастан, енді бірі туфтан жасалған. Біз Италияда соңғы 15 жылда орын алған сейсмикалық жерасты дүмпулерінің күшімен сынамақпыз. Бұдан кейін ғалымдар жасанды жер сілкінісінің күшін ұлғайтып көрді. Эксперимент кезінде туфтан жасалған қабырға төзімдірек екенін көрсетті. Италия үшін мұндай тәжірибелер өте маңызды. Себебі тез арада қолданыстағы ғимараттарды нығайтуымыз қажет. Алайда мұндай технологияларды пайдалануды реттейтін әзірше ешқандай ереже жоқ. Мұндай әдістерді басқа елдерде де қолдануға болады. Мұндай торлар арқылы кез келген материалдан жасалған қабырғаларды нығайтуға болады. Бұл технология цемент пен құм және уақ тас қосындыларынан жасалған ғимараттары көп Түркияда іске асыруға келеді. Сондай ақ оны қам кірпіштен салынған қабырғаларды бекітуге де қолданылады. Италияда жүргізілген тәжірибеге әлемнің көптеген елдерінен ғалымдар қатысты. Сирияның Хомс провинциясындағы биліктің әуе базасына ақыш зымырандық соққы берді. Пентагонның мәлімдемесіне сәйкес, Идлибидегі химиялық шабуылды дәл осы жерден жүзеге асырған. Ақ үй бұл әуе базасында тыйым салынған заңсыз заттар сақталатынына сенімді. Әуе шабуылының мақсаты әуе базасындағы ұшу-қону жолақтарын, ұшақ тұрақтарын және қару-жарақ сақталған қоймаларын жойып жіберу. Бұл соққы Жерорта теңізінің шығыс бөлігінде орналасқан ақшыштың ВМС әуе кемесі арқылы жүргізілді. Әуе шабуылы кезінде 59 Томагав қанатты зымыраны жіберілген екен. Ақшыштың әскери хаттамасында сириялық әскерилерге төнетін қауіпті азайту мақсатында алдын ала соққы болатынын ескерткендігі айтылған. Алайда сириялық бұқаралық ақпарат құралдары қаза тапқандардың барын мәлімдеген. Бұл зымырандық соққы көтерісшілердің бақылауындағы Идлибе провинциясындағы химиялық қаруды пайдаланғанына жауап ретінде қолданылды. Мәлімдемеге сәйкес 4 сәуір күні Хан Шейхун қаласында орын алған химиялық шабуыл нәтижесінде
70 адам құрбан болды. Қаза болғандардың ішінде 10 шақты әйелдер мен балалар да бар. Зарин уландырғыш зат деген пайдаланған деген болжам бар. Пентагон барлық жауапкершілікті Башар Әл-Асадқа артып отыр. Бүгін Сириядағы химиялық шабуыл жасалған әуе базасына бағытталған әскери соққы жасау туралы бұйрық бердім. Қырғынға ұшырататын химиялық қарудың таралуына жол бермеу және оны тоқтату Америка Құрама Штаттарының ұлттық қауіпсіздігінің назарында. Дамаск ресми түрде тыйым салынған заттекті пайдаланбайтынын айтады. Сонымен қатар кейбір америкалықтар жағдайға алаңдаулы. Олар химиялық шабуыл жасағандарынан хабардармын. Енді біздің жауап ретінде пайдаланған зымырандық соққымыз дұрыс па, дұрыс емес пе, осыған алаңдаймын. Яғни олар адамдарға соққы жасамас бұрын талдау істелді ме екен? Осы қызықты. Әйтпесе бірінші ойланбастан соққы жасап, кейін зардабын ойлайды. Австралия премьер-министрі әуе соққысын қолдауда. Австралия билігі Америка Құрама Штаттың тез әрі әділ жауап бергенін қолдайды. Бұл салыстырай тексерілген, есептелген нақты бағытталған жауап болды. Асад режиміне орынды хабар берілді. Сонымен қатар Тернбулл енді Сирияда химиялық қару қолданылмайды деген үмітте.